Сәлем достар, привет друзья, merhaba arkadaşlar, каналыма қош келдіңіздер. Мен Айнұр. Бүгін мен сіздермен бүкіл денеге арналған ағартатын крем сабын жасау рецептімен бөліскім келеді. Крем сабын керемет ағартады, тазартады және ылғалдандырады. Бұл керемет күріш сабын теріні ағартады, теріні тегіс серпімді етеді. Қызару мен тітіркенуден қорғайды, үлкейген тері тесігін көзге көрінетіндей етіп тарылтады. Сонымен бастау үшін біз 2 ас қасық DAF сабынын үккіштен өткіземіз. DAF крем сабыны бет пен дененің сезімтал терісін құрғатпайды және тітіркендірмейді. Күріш сабынын күнделікті қолдануға болады. Ыңғайлы кастрюльді алып, оған DAF сабынын салыңыз. 2 ас қасық алдын ала жуылған күрішті қосыңыз. 1 лимонның қабығын қосыңыз. Үстіне 200 мг су құйып отқа қойыңыз. Баяу отта күріш дайын болғанша пісіріңіз. Араластыруды ұмытпаңыз. Күріш дайын, оттан алыңыз, сәл салқындатыңыз. Күрішті сүзіңіз. Үш ас қасық раушан немесе минералды суды қосыңыз. Араластырамыз жақсылап. Соңында 1 шай қасық жажоба майын қосыңыз. Енді пішіндерге құйып, бірнеше күн салқын жерге қалдырыңыз. Құрамындағы күріш пигментациядан құтылуға көмектеседі. Лимон қабығы цитриннің бай көзі, антиоксидант болып табылады. Біздің супер ағартатын, тазартатын, жасартатын крем сабынымыз дайын. Крем сабынды күн сайын ағартқыңыз келетін жерлерге қолданыңыз. Крем сабын терінің жасқа байланысты өзгерістерімен күреседі. Крем сабын бет пен денедегі қартаю дақтары мен секілдерді біртіндеп және нәзік ағартады. Көздің астындағы қара шеңберді азайтады. Крем сабынды жаққаннан кейін жеңіл массаж жасап, бет пен денеге 10 минутқа қалдырыңыз. Содан кейін крем сабынды жылы сумен жуып, ылғалдандырғышты жағыңыз. Мен сіздерге бетке қалай массаж жасауды көрсетіп отырмын. Сабын кремнің әсері бірінші қолданғаннан кейін байқалады. Тері жылтырай бастайды. Назарларыңызға рахмет. Достар, бұл видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер, сұрақтар қойыңыздар. Менің видеоларымды жіберіп алмау үшін арнама жазылуды және лайк басуды ұмытпаңыздар. Бәріңе сәттілік, сау болыңыздар. Всем пока. Hoşça kalın.